Akış Астанасында елшіліктердің бас аспаздарының жарысы өтті. Бұл шара тағамдар фестивалі аясында ұйымдастырылған. Вашингтондағы меншікті тілшіміз Нұрбек Бекеннің материалына зер салайық. Вашингтондағы 40 елшіліктің бас аспазы фестивальдің бас жүлдесін жеңіп алу үшін барын салды. Олар өздерінің жылы жұмсақтары менен таңғажайып сусындарын келушілерге ұсынды. Бал қаймаққа бауырсақ батырып жеген үндәйел манты дәмін көрген соң тіпті таңдай қақты. Төрде жайылған ақ дастархан алдында ұзын сонар кезек. Барлығы да түрлі тағамнан дәм татып, ерекше екенін айтумен болды. Өкінішке қарай қонақтар қазы-қарта мен жал-жаяны жей алмады. Өйткені кейбір штатта жылқы етіне тыйым салынған. Қазыны мұхит асыруда оңай емес. Әрі америкалықтар жылқы жемейді. Бауырсағымыз бар, қоспамыз бар, балғаймағымыз бар, самсамыз және мына жерде мантылар бар. Енді бұл жерде бірден сұрақ тұрғандай, әрине ет қайда деген сияқты. Енді оны айтып өту керек. Біріншіден өздеріңіз білетіндей, ақышта жылқы еті жеуге келмейді. Әлемдегі 40 мемлекет өздерінің ұлттық тағамдары мен сусындарын ұсынды. Алдымен қазылар алқасы аралап, әр астың дәмін татты. Үш талап бойынша бағалады. Дәмі, безендірілуі және қалай ерекше ұсынылды. Қазақстан елшілігінің бас аспазы манты мен самсаға салынған ет пен көкөністің әрлі болу үшін қолмен істегенін айтады. Сегодня мы будем показывать манты. Бүгін манты ұсынамыз. Оның бәрін өз қолыммен бұқтым. Етпен және көкөніспен. Арнайы көкөніспен істедік, өйткені мұнда ет жемейтін адамдар бар. Бұл жақсы әрі дәмді. Мен Қазақстанның тамағын бірінші рет татып тұрмын. Тілі үйреді деп айта аламын. Байқау қорытындысы бойынша бір ғана асымен келген, әрі сол жерде әзірлеп берген Филиппин аспаздары жеңімпаз атанды. Төрешілер алдында шеберліктерін көрсетіп, ыстықтай ұсынған соң ұтып кетті. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Вашингтон.